Кеш яхшы болсын. Эфирде Карашешеркеш өкмөт телерадиокомпаниядын ногай бөлүгү беремиз соң хабарларды. Республикадын башчысы Россия Федерациясынын спорт менен кароо культурасынын министри менен жолугушту. Бельгияда Россиядын посольствосунда айтулуу ногай суретчи Сыраждын Батыровдун асарларынын көрсөтүүсү ашылды. Дагестан Республикадын Махачкала қаласында Карашешеркеш Республикадын халк шайыры журналист Фарида Сидахметовадын жаратуушулук кечилиги озду. Озган юмада Карашешеркеш Республикасынын башчысы Рашид Темрезов Россия Федерациясынын спорт менен кароо культурасынын министри Олег Матыцин менен жолугушту. Жолугуштуң барысында спорт инфраструктуранын жаңыртуу акында сөз көтөрүлдү. Рашид Темрезов өз сөзүндө этилине таган силер акында билдирди. Озган 10 жылдын ичинде Карашешеркеш Республикасында 120 спорт объектлери курулганлар. Карагыс айында республикада биринчи бузлу дворецти салынып басланады. Сондай болуп келеки жылдарда неше бир ауылларда яңы спорт меканалары ашылынаяк. Олег Матыцин бу силерди таралтууга ар яклы жардамласпага сөз берди. Карагыс айынын биринчи күнүндө спид маразыман күрөстүн күнү белгиленет. Сонун байланыста Карашешеркеш медициналык колледжинде амаллама озду. Толук хабар алдыда берүүдө. Спид маразы эңде кауфлы эмтез жайлатаган маразлардын бирси болот. Йылдан йылга иммунодефицит маразымын ауруйтагандардын саны өсө берет. Сол өршүгүүдү профилактикалоого аталып, йыл сайын карагыс айынын биринчи күнүндө түрлү амаламалар озадылар. Бугерде Черкесктин медициналык колледжинин студенттери сосундай кечилик озгардылар. Онун барысында студенттер түрлү проекттер аркылуу спид акында ондон сактануу жолдору акында билдирүүлөр эттилер. Но мне бы хотелось к вам обратиться как к будущим медикам. Все сегодня сказали, все верно и правильно. Количество ВИЧ-инфицированных... Карашешеркеш Республикасының спидпен күрес бардыру орталығының психологы Елена Колесникованың айтуына көре, бізім республикада 1989 жылдан алып, бірінші ауырған адемнің ашқыланғанын бүгінгі күнге дейін 1165 адем болады. Оның ішінде 965 адем бізім республикамыздың яшаушылар боладылар. Тек бұйылдың ярым елін алып қарағанда 33 яңа ұрғандардың саны ашқыланған. Нами было установлено 33 новых случая заражения. Студентлер амаламаға икон яуаплық пан әзірленгендер. Әрбір көрсетуде, әрбір проекте қоршалынудың жолдары профилактикалау амалар, емлеу жоралары ашқыландылар. Актуальная проблема этого вопроса в обществе стоит очень остро. Карашешеркеш медициналық колледжінің тербиялау бойынша директорының орынбасары Екатерина Вайтюк студенттерге қаратқан сөзінде бұл сұраудың өткірлігі ақында тағы да бір ескерте салды. Медицина құлықшысы әрдайым адамның саулығын сақлауға азыр болып тұрма керек деп беркітті ол. Привлечь внимание общества к этой сложной, важной теме. Өкінішке спид сөйлігі заманда дүнияда еңде қорқынышлы ауру болып қалады. Оны толысынша жоғалту үшін ем енді де табылға жоқ. Соның үшін ең мәнелі зат бүгінгі күнде ол қоршалынудың жосықлары мараз ақында толы білімлер. Ене сондай профилактикалық істер арқылы мараздың яйылуын тоқтатпаға болайық дегенді айттылар амаламадың орындаушылар. Алимат Матакаева, Алихан Лепшоков, Роберт Джигутанов, соңғы хабарлар. Карашешеркеш жұртының 100 жылдығына рас келіп, біз өз берулерімізді республикадың өрленуіне үлесін кіріскен ердесілеріміз ақында хабарлаймыз. Олардың бірісі ақында Алимат Матакаевадың сюжетінде. Өкметлік службасының ветераны Жмагомед Режепұлы Катаганов жұртымызда Карашешеркеш автономиялы област заманында құлғытып басылап, республика түзіліп, аяқ үстіне тұрған заманға дейін ісілеген. Іс жолын комсомол инструкторы болып басылаған Жмагомед Режепович республиканың правительствосының басшысының орынбасарына дейін кеткен. Жұртымыздың түзілуіне нумай үлесін кіргізген Ясыкон әрекет шеккен жылдарын сөйледі, естен тайдырмайды. Мен Облыс полкома қолуы өтпей екен заманды 1978 жылда сен айтқанша. Со елдің екінші кесегінде бізім областы алемет заводлар, фабрикалар салынатан еді.
малшыларға, туаршыларға, сегшауға үйкен комплекті түзілетен еді. Колхозлар, совхозлардың базалары күті түрленіп, байып баратан еді. Көттір сүйінішіміз көк көйететен сүйті бар. Область 1980 жылдың 15 декабрдегі 10-жы пятилеткадың планын етімісілі толтырды. Промышленность 44%-ке артық продукция шығарды 9-жы пятилетка көрі. Тағы да айтқым келеді. 4 жыл артылардынан бізім область Россия социалы базласуда Россияның совет министрының импросоюзының қызыл көшпелік байрағын алып тұрды. Сыйлы құлықлар үшін ақшаны сауғанды. Мына етімсілер бізді қуандыра таныды. Владимир Славович бек сүйіне таныды, планларын еткерді. Соның арасында перестройка басланды. Оннан соң приватизация басланды. Шалғы шалғандай етіп, өзінің яман яғына олар көрістілер. Оборонлы промышленность өзінің продукциясына заказлар таппай явырлар. Басқа предприятиелер ана алдыңы түзілген ёсықлар үзілді. Олар өзілерді тоқтады. Маңлаған адемдер құлықсыз қалдылар. Совхозлар, колхозлар шашылдылар. Соны көрген біз бек қайғыра танек. Владимир Исламович білетен еді. На затты тоқтатып болияқ туы. Неге десең, нау государствадың реформа политикасы. И сақланияқ затты сақламаға шалысатан еді. Мен құлғы өткен заманда ноғайлар қалған халқыдан кем туеді. Біз о 3-10% болсақ та, правительствада 11% бір саулы, 11%-ден артық орын алатан екен. Бізім тілімізбен газеталар шығады, книгалар шығады, учебниклар шығады. Біз бірдей болып барамыз. И бүгінде бұл үшінде мен бізім республиканың башыларына разыман. Не десең, олар сол кішкей мүлетлі болсақ та, бізге саны орнымызды бұзбай көтеріп баратан еді. Мен тілегім мына бүгінгі телевидение. Бізім жастар, қыздар ары болып оқысынлар, білім алсынлар, білімілі адамдар керек ар заманда. Ажмагамет Эжепулы Катаганов өкіметлік службасымен біргесіне язушылық, редакторлық, ямағатшылық құлықларды бажармаға етіскен. Юртымыздың мерекесінің алдында біз сыйлақ сақалымызға берген саулықты, тынышлық көкті, оңайлықты сағынамыз. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Сөйле болса, рекламадың заманы, соң студия қайтарымыз. Оптовая база «Жасмин Тексель» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем в розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки при покупке до 100 тысяч рублей – 10%, более 100 тысяч – 15%. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль» 09. Существует множество способов сделать предложение, но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Федеральная налоговая служба напоминает о необходимости оплатить имущественные налоги не позднее 1 декабря.
К имущественным налогам относятся транспортные и земельные налоги, налог на имущество физических лиц, в том числе квартиру, дом, дачу, гараж и другие помещения. Ставки и льготы по имущественным налогам устанавливаются Налоговым кодексом Российской Федерации, законами субъектов Российской Федерации, органами местного самоуправления. Поэтому значения ставок и льгот могут значительно отличаться в зависимости от места нахождения объекта. Справочную информацию о действующих ставках и льготах вы можете узнать на странице специального электронного сервиса. Для этого выберите вид налога, налоговый период, регион и, при необходимости, муниципальное образование. Например, вы можете уточнить ставку транспортного налога в Москве в зависимости от мощности двигателя автомобиля или предусмотренные на местном, региональном и федеральном уровнях льготы по имущественным налогам. На странице «Физические лица» предусмотрен специальный раздел «Граждане платят налоги», где даны подробные пошаговые инструкции для оплаты каждого вида налогов. Выберите, какой налог вы собираетесь оплатить – квартира, дом, дача, налог на имущество – и конкретную жизненную ситуацию «Я хочу уплатить налог». Система предоставит всю необходимую информацию для оплаты налога, образцы платежных документов, а также наиболее популярные вопросы и ответы на них. Сумма имущественного налога рассчитывается налоговой инспекцией и сформированное налоговое уведомление совместно с платежными документами отправляется вам по почте. Для пользователей личного кабинета налогоплательщика налоговое уведомление доступно только в электронном виде в разделе «Начислено». Если вы желаете дополнительно получить документы на бумажном носителе по почте, то подайте заявление в разделе «Обратная связь». В разделе «Профиль пользователя» вы также можете настроить отправку сообщений о поступлении нового налогового уведомления на адрес вашей электронной почты. Если в вашем уведомлении имеются неточности, например, какой-то объект отсутствует или указан объект, который вам уже не принадлежит, пожалуйста, сообщите об этом в налоговую инспекцию при помощи сервисов раздела «Обратная связь». Информация обязательно будет уточнена в регистрирующих органах и при необходимости вам будет выслано новое уведомление. Вы можете оплатить налоги по платежному документу, который отправляется вместе с налоговым уведомлением в любом банке или в режиме онлайн через один из банков-партнеров с помощью сервисов «Личный кабинет налогоплательщика» или «Заплати налоги». Платить налоги несложно. Добро пожаловать! Мына күнлерде Бельгиядың бас қаласы Брюссельде айтулы ноғай суретші, шайыр, фольклор жиюшы, миллет киімлер тігуші, Дагестан Республикасының санятының сыйлы әрекетшісі Сыраждин Батыровтың асарларының көрсетуі ашылған. Толық хабар біздің корреспондент Фарида Сидахметованың көрсетуінде. Бірінші кеспілі ноғай суретші Сыраждин Батыровтың аты озған өмірдің 70-ші жылдарынан алып, Керу Кавказда, Емросияда кең белгілі болған. Бүгінлерде болса, оның аты өз туған елінде туыл, шет қыраларда да айтылып басылады. Емінде ол тек ноғай халқының туыл, ұлы Россиядың алал ұлы екені белгіленеді. Бельгияда, Россиядың посольствосында орналасқан ілмі еммаданият орталығында ашылған көрсетуге, Россиядың Бельгияда посолы Александр Таковинин, православ дінінің басшылары Владыка Симон им отец Павел, болайық дипломатлар, Левин университетінің оқушылары, журналист Анастасия Попова, Кавказ мілетлер ара ямағатшылықтың басшысы Висмурат Гайтаев келділер. Сосы икон амаламады, бұл қиынлы вақытта озғару үшін Сыраждинның бекесі Ақлая Шадмурадова, посольствадың ілмі еммаданият орталығының башысы Вера Бунина, көрсетуді ұйғынлаушы Татьяна Федорова икон күш салғанар. Көрсетуде Сыраждинның живопис асарлары, мілет киімлердің эскизлері, Сыраждинның тербиаланушысы Кошалы Зарманбетовтың графика асарлары да салынған едлер. Көрсетудің ашылуына Голландияда, Түркияда яшайтын ноғайлар, бізім айтулы ерші ем композитор Арсланбек Сұлтанбеков келгендер. Ол әлі де 14 ясында Сыраждин Батыровпен танысқан, ем сосы танысу оның алдыда бақтысында бек жоғары мәнеді тұтқан. Сыраждин Батыров дүниядан тек 41 ясында болып тайған. Ол сау заманда өзі-өзіне елгезер деп айтатын еді. Сөлі болса,
оның өлімсіз яны, өлімсіз асарларыман бірге дүния кезіп шыққан. Не десе, бұл ятырған көрсетуді Бельгиядан, Голландия, ем Францияға шақырғанлар. Ем ондай шақырулар әлді көп боларлар деп білеміз. Бельгияда яшайтан Ақлая Шадмұрадова сосы амалама ақынды бізге тел соғып хабарлады. Самое главное, все состоялось. И она проходит до 17 числа, до 17 декабря. И каждый раз приходят люди новые, которые приносят с собой какую-то частицу восстановления, скажу так, моей души. Потому что, видя теплоту его работ, видя его тематику, они всегда чувствуют, что ни в одной работе ни зла, ни гнева. Всегда есть теплая атмосфера. Всегда есть вот эта любовь к родной земле и в цвете, и в форме, и в образах. Вот это для меня было важно передать для зрителя европейского. Прекрасно то, что впервые на этом празднике, празднике единения народа, а это имелось в виду народа российского и народа Бельгии, прозвучали слова о нагайцах, о нагайском художнике. Для меня это было очень символично. Хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто принимал участие в этой выставке. Помощь двух чеченцев, которые день и ночь помогали мне, потому что очень жесткие были моменты, что мы должны были вот прям в один день вывесить выставку. А даты вечно менялись, и мы никак не могли точно определить, когда же мы будем все-таки развешивать. Хочу сказать огромное спасибо директору Кавказ Интернешнл организации Висмураду Гайтану и художнику Султану Юшаеву, ученику Сраждина Батырова, который с большой любовью, рассматривая каждую картину, вспоминал все моменты знакомства со Сраждином. И вот эти два человека, и плюс еще Йоза де Клерка, как мне даже сказали профессионалы этого центра, сказали, выставка поставлена очень профессионально, и здесь есть и чувство меры, очень хороший переход от одной темы к другой. Это было, конечно, приятно слышать. Хочу сказать, что на этой выставке, в этой атмосфере чувствовалась душа Сраждина. Она была даже немножко удивлена, что такой был какой-то контингент людей, которые почти никогда не были на его выставках. И что это так далеко, что такая атмосфера была. Была прекрасная музыка Арсланбека Султанбекова с рассказом о том, как в 14 лет он еще совсем юный мальчик получил подарок от самого Сраждина, Шинкобуз, который он так берег, но его потерял, так очень жалел об этом, переживал, и что это определило его дальнейшую судьбу. Қараша айының 25-сінде Дагестан Республикадың Махачкала қаласында Қарашай Шеркеш Республикадың халық шайыры, журналист Фарида Сидахметовадың мерекесімен байланыста яратушылық кешілік озды. Менім шайырлық тептерім деп аталынған амалламаға ноғайлар яшайтаған түрлі регионлардан елшілер ортақшылық етіп, шайырге сый беріп, мүсіреу сөзін айтып, Фаридадың алтын шайырлығы ман яны юреклерін толтырдылар. Сондай уақытларда шайырдың қанаты өседі, егері көтерілініп, халыққа керегін, бағалы инсан екен аңлап, яны яңы еңгілерге күш ияды. Мен бұл елға шыққанда бек қиналып шықтым. Қалай болар екен?
ярым ел артта о мереке озат амалама планға салынған, талапқа салынған. Ем, мені мұнадай қиын заманды. Белкі артқа біраз тайдырарлар деп ойымда бар еді. Не десе, өзің білесін вақыт қайдай. Йолда ұзақ, йол қиын. Бір ұзаттан бір көліктен бір көлікке 800 шақырым алдыға, 800 шақырым артқа. Ама бізім Светлана Борисовна Шендрик айтқанлай, ол дүнияға көрінмен көз ясылар. Мен ауырыпта, біраз қиналыпта бардым, ама мен ойларым бар еді. Бекке көп адам халық қатынасқан, қатынаспа керек, көп күш салғанлар, ол күнді сақлап тұрадылар. Ем менім бек икон со талабым, со кешілікті озғару, соңнан өтіп, артқа қайтсам, оннан соң тыншаярмын деп. Елбетті бек көп елі сөздер айттылар, бек көп әдем қатынасты, бек көп разылық сөздер, шешекейлер. Міні залда отырған әдемлердің елулығы. Бізге міні өнершілік пен қаршекен әдемге сондай міні мерекелі вақытлар. Бір күнді сайын біз ондай сөздерді естіпейміз. Со вақыт келеді, белкі бізім көңіліміз со азықты тілейді. Егер біз озатты естіпесек, бізге алдыға бармаға қиын. Со сөздерді естіп, мен ішімнен ойлаймын, біраз суықта деген, яғни со сахнада олтырғанда, микрофонын алдында өткіріп қоймай едім, жүшкіріп қоймай, мінім шынты, міні әдем ойлаған затлар, міні әр әдемді. Сондай көңілің көтерілген заманда өзіңе сезбейсің, дертіңе сезбейсің, сенмейсің. Ма бүйтіп, яс әдемлер бөтенде шығадылар, елі сөздер айтадылар. Ол мен балаларымын тен әдемлер, сондай сөздер айтқанда бір вақытта елағандай да болдым, мені елағандай болдым, сол заманда мені өткіріп келді. Мен айтам, әшім едім, бастып елатас, онысың өткірмі деп айтасыз деп, артыма, орныма қайтып ұлтырғанда, біраз тынысымды алып, тағы да бардырдым, не десе, өзім бардырады анайым о кешілікті. Саулай яуаплық менім енімді айттылар, Дағыстанда үйтіп сізді танымайдылар. Егер өзіңіз, өзіңіздің өнершілік жолыңыз ақында айтсаңыз, бізге де еңіл болар. Не десе, тек ноғайлар туыланда елғанлар. Анда Чечнядан келген қонақлар бар еді. Дағыстанның Махачкала қаласынан тек ноғайлар да туылы, басқа мүлетлердің әдемлері, язушылар, икон сүретшілер, мүні көшәлінің елдасылары. Салай дүнияға белгілі сүретшілер келгенлер, оларыма да сенімлікпен қарайдылар, оларда мен үшін қайғырадылар, соны үшін ойланамын. Ешті соны, мені басынан соңына дейін, сосы 2 сәтті шыдама керек, бәрзатты әру болса, онан соң тынсалармын деп, Алла шүкір бәрзатты әру болды, орша резонанс деп айтамыз, толқынлар кеттілер бәреққа да. Түрлі затларда, Фейсбукта, Инстаграмда, неде бір-бірлеріне жібереділер. Тысқыралардың ма затта құтлаулар келеділер. Білмеген әдемлер, есіткенлер, яңы зат құтлау сөздерін айтадылар. Әлде алдыда көп болар деп сенемін. Со бірінші, сосы елда етілген бірінші амалама, сонда жоғары әлде өтіп. Көніні мен бек сүйінім, не десе, о мен байрамым, тек мен байрамым туыл, не десе, о поэзия театрында менің алдын тек Кадриядың, Гамзат Аджигелдиевтің, Беке Кулын Чакадың кешіліклері болғанлар. Басқа бір ноғай шайырдың язушылардың да кешілігі амалламасы болмаған. Соны үшін олар анда Дағыстанда ноғай районында ноғай район деп айтпайдылар. Олар ноғай деп айтадылар. Міні ноғайдан әдемлер келділер, ноғайлыға қайтияқлар. Соның үшін сол ноғай деген сөз, ол да мен енімде. Не десе мен ноғайдың бетімен сөйлеймін, ноғайдың көзімен оларға қараймын. Олар да ма ноғайға қарағандай болып қарайдылар. Поэзия театрына бастеп мен кешілігімді салайық заманда Беке Кулын Чакова, Дағыстанның халық язушысы барып тілеген.
оларда бір сөзді айтпаңыр, басқа яқтан айтпа болығырлар, ол басқа республикадан адем, бізді анда Дағыстанда яшайтан адемдер шеретке тұрадылар екен. Күн сайын оларда 2-3 амалама болады о театрда. Міні бүгінгі заманға да қарамай. Олар QR-кодпан жібереділер, керек адем келеді. Сол менің орта шайырлерді көшіргенім бастап Шалкезді 2002 жылда. Соң 2008 жылда со «Гересі мен әдім» деген кітап деді. Олар екеуді Дағыстан кітап баспасында шыққанлар. Дағыстанның Язушылар Союзының тілегімен мен ол көшірмелерді еткемін. Соның үшін бастып сол затты затқа салып, себепке салып. Соның үшін аманда мен біряқтан ойлаймын, ноғайлар түрлі ерлерді яшайдылар. Мен қайды барсам да, Аштарханға болсам да, Дағыстанда болсам да, Ставрополь крайында болсам да, мұнда да мен өз әдемімен не десе бар ердің ноғай бар. Емінің со, мен әліге шейімді мені бас деп со, 91-ші елден алып, со, едіге ді көшіргенін алып, мен өзім бірде менім егерім батпас еді. Бірде егерім батпас еді, онды икон асарларды қолыма алып, еңілінен ондай затлар етілмейді. Бөтінді мен о заманды бек яса демедім. Ем әр заманда айтамын, о орта өмірлердің шайырлерді едіге дестанында, ол мұны ер кісідің атыман айтылған зат, бек қат сөздермен язылған зат. О бізім мұны бүгінгі оға дейін мен язған затлар, оларға тен туыл, о біні бір бейк қаяман таудың астында бұлақпан тенлестірмей болады оның не десе, бұлақ қаяға мінмейді, о қаядан түсіп келеді. Әмен о бұлақтан қаяға мінгендей болып, сол затларды сезіп, бейк қиын еді. Емін со орта өмірлерде шайырлер, міні, 15-ші, 16-ші, 17-ші өмірлерде шайырлерді ма көшірме бүгінгі көрі еңіледі. Не десе, олар шынты ноғай тілмен язылғанлар. Міні 18-ші, 19-ші өмірге көшсең, анда бір 2-3 шайыр бар, олардың ятлауларында ана араб тілінен, фарси тілінен келген асарлар, өздерінің қосымларын кіргізгенлер, бек көп араб тілінен кірген сөздер, мен танымаған, мен білмеген сөздер. Соның үшін оларды ма көшірме қиын еді. Олар аны со күнтуар шайырлығынан алған кептерді қолданғандар, бізге ноғай шайырлыққа келіспен. Не десе, біздің ноғай шайырлығы ол мені 13-ші, онан алдында әлді Юсуп Баласағыннан қорқыт атадан келген бізім шайырлық, бізім тіл халқа бек аңламлы болған. Не десе, бізім ақынлар халқы ішінде оны ерланыр. Олар бірі оны оқыр деп сенменір, олар тыңлар деп сенменір. Тыңлама адемге еңіл, егер ол аңламы сөздерімен айтылған зат болса, емінің. Сол үшін Шалкезді, Асан Қайғылды, Қазтуғанды бізім бүгінгі әдемлерге аңламлы. Алдыда Күнәлі ақынды қысқа білдіру, мен сізбен амандасамын, яқшылықпен қалыңыз. Қарағыс айының алтысында Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас бұлтлы. Шеркес қаласында кеше ауа 5 градус, күндіз 12-ге дейін. Ноғай районында кеше ауа 4 градус, күндіз 12-ге дейін, еліне қ.